Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Бүгінгі сабақта істеп жатқан 2000 жылғы жігіттерге Аллах тағала разы болсын. Иншалла қандай да бір жақсы тілектер болса, Аллах тағала артығымен беруді нәсіп етсін, иншалла. Бүгінгі сабағымыздың негізгі екі тақырып бар. Бір тақырыптың ішінде екеуін біріктіретін болсақ, отбасыдағы ердің әйелімен мәмілесі. Және де кейбір еркектердің осы мәміледе тоқталып, жүректерінің қатайып кету мәселесінде сөз қозғауға тырысамыз иншалла. Біз ислам дінінде бір нәрсе істегіміз келетін болса, немесе бір нәрсе істеуге ниет ететін болсақ, бірінші бізге бүйтіп айтқанда қазіргі тілмен навигатор болатын, жол көрсететін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның өзінің амалымен істеген жұмыстарына біз көз қарауымыз керек. Неге? Біздің қазіргі уақытта отырып тұруымыз сүннетке сай болу керек. Су ішкенде отырып ішеміз, тамақ жегенде оң қолмен жейміз, жеуден бұрын бисмиллахир-рахманир-рахим дейміз, тұрып жатқанда дұға қыламыз. Не үшін? Пайғамбардың сүннеті болған үшін. Бірақ ислам діні тек қана осыларға мен ғана шектелген ба? Жоқ. Бұлардың арасында әйелдің өзіндік міндеттері бар, күйеуге тиген еркектің өзіндік міндеттері бар. Еркектің жалпы міндетіне үйдің нәпақасын табу. Әйелдің міндетіне күйеуінің разылығын алу. Бірақ бұл жеткілікті нәрсе емес екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өзінің хадис шарифінде былай бұйырды. Сендердің іштеріңдегі ең жақсыларың отбасыларына жақсы болғандарың дейді. Маған келер болсақ, мен отбасым үшін сендерден жақсырақпын дейді. Қараңыз. Отбасыға жақсы болу деген мәселені қазір ашып өтеміз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның керемет бір әдеті бар еді. Таң намазынан кейін азанда, асыр намазынан кейін үйіне баратын, үйіндегі әрбір баланың, әрбір әйелдің жағдайын сұрайтын болған. Нең бар, нең жоқ, нең кем, жағдайың жақсы ма, ауырып отқан жоқсың ба, маған қандай сұрағың бар деп, әрқайсысына уақыт бөліп қоятын болған. Бізде бір қателік, жүректі, мысалы бүйтеді, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам хадисі бар, асқазанды үшке бөлеміз. Бір бөлігі су, бір бөлігі тамақ, бір бөлігі ауа дейді. Осылай болғанда не болады? Біздің денеміз ауырмайды. Жүрегіміз, іс-қимылымыз жақсы болады. Артық салмақ деген мәселе бізде болмайды. Жүрек те сол секілді екен. Жүректе негізгі біз екіге бөлеміз. Дүние, ақырет. Ақырет деп дүние естен шығып кетпеу керек. Дүние деп ақырет естен шығып кетпеу керек. Құдайдан қорыққан адам, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам секілді әйелдерден мәміле қылады. Қазір отбасыларымызға біз барған уақытта негізгі жалбы не? Әйелде. Менімен сөйлеспейді деп айтады. Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның әдеті екі түрлі болады екен. Біріншісі, жаңа айтқанымыз, азанда және асырдан кейін. Әр адаммен жеке-жеке сөйлесіп жату. Әхлі бәйт, өзінің үйімен. Екіншісі, жалпы отырғызып сөйлеседі екен. Бұл қалай болады? Құра деп айтылады, очертқа жазылады. Кімнің очерті болса, құптаннан кейін сол бөлмеде барлығы жиналады. Сол жерде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам кімнің кемшілігі болса, соны айтады. Дінді үйретеді. Енді біз ойлап қарайық. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам неге құптан намазынан кейін өзінің үйіндегі әйелдерге дінді үйретті? Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам қайтыс болғаннан кейін Мәдинаға көптен көп басқа қалалардан әйелдер келді. Дінді үйрену үшін. Шымшық сойса да қасап сойсын дейміз. Дұрыс па? Әйелді әйел қатты түсінеді, ерді ер қатты түсінеді. Және де дінге сай. Ердің ерден, әйелден сабақ абзал. Бір әйел қалай ғалым болады дегенде, әкесінен және күйеуінен сабақ ғалым болады. Шариғатқа сай осы. Бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның мәмілелерінен біреуі. Және де әйелдер атқа мінетін кезде құрметпен тізесін бүйтіп қойып тұрады екен. Атқа мінгізіп қояды екен. Түсіп атқанда да осындай жәрдем беруге тырысады екен. Бір соғыстан кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның әйелі
Сафия анамыздың әкесі мен екі бауыры қайтыс болады, шахид болады. Сонда бір әйел бұл жерде не болып отыр? Мұңайып отыр. Не керек? Күйеуінен бір жанында тұру керек, күйеуінің. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Сафия анамыздың жанында түнімен ұқтамай, ол кісімен сөйлесіп, ол кісіге қолдау көрсеткен. Қараңыз. Мен шаршап тұрмын. Мешіттен келдім, соғыстан келдім. Ол соғыста мен де жарақат алдым деп тұрған жоқ. Дұрыс жағынан қарайды мәселеге. Қараңыз. Әйелінің соған мұқтаждығы бар, сол көңіл бөлуге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам көңіл бөліп тұр. Біздің есімізден шығып баратқан бір жағдай. Әйелдің ақысы бар, сөйлесу деген. Біз ер адамбыз, көшеде жүреміз білінбейді. Бірақ әйел кісілер үйде отырады екен. Және де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сырқаттанып жатқанда Сафия анамыз: "Ей Алланың елшісі, сенің душар болған ауруыңмен мен ауырғанда едім. Сенің жатқан жеріңде мен жатқанда едім" деп жылайды. Бұны көрген отбасыдағылар не дейді? Күліп жібереді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Сафия айтқан сөзінде сыдық еді, шыншыл еді дейді. Қараңыздар. Біз әйелімізге дұрыс мәміле қылсақ, әйелімізді шынымен құрметтесек, олар да біз үшін шынайы болады екен. Бізді шынымен құрмет. Қараңыздар. Пайғамбарымызға ауырып жатыр пайғамбарымыз, әйелінің жүрегі ауырып жатыр. Ауырған. Бұл әйел мен ердің арасындағы қарым-қатынас бізге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам көрсетіп қояды. Ойлап қараңыз, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам отбасында ұрыс керіс болмады ма? Қызғаныш болмады ма? Қызғаныш болды, ұрыс керіс болмады. Қызғаныш ердің де, әйелдің де табиғатында бар бір нәрсе. Бірақ бұның да бір әдебі бар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Аллах тағаланың мына аятын қатты айтатын еді. Инналлаха ма'ас-сабирин. Аллах тағала сабыр еткендермен бірге. Сабыр етеді. Сабыр етілгенде көп нәрсе бітеді екен. Бізде кейбір уақытта бір ер әйелін тыңдап қалса, өзіміздің арамызда сөз шығады. Әйелін сөзінен шықпайды деген мәселе. Осыған біз бір мысал берейік, иншалла. Хижреттің 6-шы жылы Худайбия келісім шарты. Келісім шарттың мазмұнын айтып өтейік. 10 жылға бейбітшілік болады. Мүшриктермен Меккедегі, Мәдинадағы мұсылмандар соғыспайды. Ауыр шарттарды айтайық. Бір мүшрик мұсылман болса, Меккеден қашып Мәдинаға келсе кіре алмайды. Мәдинадан біреу діннен шықса, мұртат болса, Меккеге кіре алады. Және де ауыры умраға келген 1300 адам бұл жылы умра жасай алмайды. Худайбия деген жерден қайтып кетеді. Меккеден 17 километр ұзақтықтағы бір жер. Түсінікті ма? Осы шарттар сахабаларға ауыр тиеді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам: "Ей асхабым, құрбандықтарыңды сойыңдар, және де шаштарыңды алдырыңдар" дейді. Бір. Осы нәрсені екінші рет айтады. Үшінші рет айтады. Бірақ сахабалар істелінген келісім шартқа жүректерімен разы емес. Соған үнсіз отырады. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Үммі Салама анамыздың шатырына кіріп кетеді. Шадырға, ішіне кіріп кетеді. Сол жерге кіргенде бүйтіп айтады: "Халқым маған бет бұрды" дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам. Сонда Үммі Салама анамыз айтады: "Ей Алланың елшісі, сіз асхабыңыздың айтқанын істеуіңізді қалап тұрсыз ба?" дейді. "Иә, қалап тұрмын." "Олай болса, олармен сөйлеспеңіз" дейді. "Сыртқа шығыңыз, түйеңізді сойыңыз, шашыңызды алдырыңыз." Сахабалар сізге ренжіп тұрған жоқ. Бірақ жүректерінде жаңағы келісімшарт отырмай жатыр дейді. Сіздің істегеніңізді көрсе, олар да істейді дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам: "Сен әйелсің, маған ақыл айтатын кімсің? Орныңды біл" деген жоқ. Не деді? Орнынан тұрды, сыртқа шықты. Түйесін құрбандыққа шалды. Шашын алдыратын бір адам шақырта, шашын алды. Бұны көрген сахабалар орнынан тұрды да пайғамбардың істегенін қайталап істеді. Көрдіңіздер ме? Әйелдерге қатысы бар мәселелерде, мынандай маңызды мәселелерде ер адам өзінің халалі болған әйелінен ақыл сұраса, кеңесе, бұл нәрсе жайыз екен. Сүннетте бар нәрсе екен. Сен мені бірдеңе дедің, мен саған жоқ. Пайғамбарымыз істеп тұр ма? Істеп тұр. Біз де соны істейміз. Бұл деген сөз не?
тек қана әйелдің айтқанын істеу деген сөз емес. Орны келгенде, дұрыс әңгіме айтқанда, ол кісілердің де сөзіне мән беру керек деген сөз. Еркек ерлігін қылса, әйел де құрметін білсе, бұл отбасы керемет бір отбасы болады. Және де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бұмен тоқтамайтын еді. Әйелдерін мақтайтын еді. Бұлардың ішінде кімді мақтады ең көп? Хадиша анамызды. Неге? Бұлай деді: маған ешкім сенбегенде, ол сенді. Мені барлығы өтірікші дегенде, ол маған шыншылсың деді. Барлығы маған мал бермей, мені қинағысы келгенде, ол малмен жәрдем берді. Аллах тағала солмен, яғни Хадиша анамызбен бірге болғанда маған ұрпақ берді дейді. Ол сондай ақылды, парасатты әйел еді дейді. Қараңыздар. Жерге ұру, жұрттың көзінше әйелдің деңгейін түсіру, жұрттың көзінше айғайлау, бұл дінде жоқ нәрсе. Ер адам қашан ер болады? Халал напақа тауып келсе, берген сөзінде тұрса, ғибадаттары толық болса, барлық нәрсе орнында болады екен. Бізде қате бір ұғым бар: өзім тәрбиелеп аламын деген. Бұл ұғым ислам дініндегі ұғым емес. Неге? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам хадис шарифінде әйел қисық қабырға секілді. Оны кім тұрыстаймын десе, тура дұрыстаймын десе, сындырып алады. Бұлай қойып қойса, сол қойған күйі қолданады дейді. Бұл хадисті ғұламаларымыз шарықтығында, яғни ашықтаған уақытта, әйелді 100% әйелдің үстіне битіп айғайлап, ұрып теуіп, оны дұрыстаймын деу дұрыс емес дейді. Және де әйелді 100% өзін білгенін істеп жүру дұрыс емес дейді. Орта жолмен алып жүру керек. Неге? Ердің табиғаты бөлек, әйелдің табиғаты бөлек. Әйел нәзіктеу келеді. Біз өзіміздің қимылымызды, іс-әрекетімізді, міндетімізді білетін болсақ, ол кісілерде біздің айтқанымыз қалады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бір уақытта 3-4 әйелі бар еді. Ұрыс керіс болмайтын еді. Неге? Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам адам секілді адам еді. Сөзінде тұрады. Бай болмаған пайғамбарымыз, бай болмаған. Бірақ сөзінде тұратын адам болған. Анау айтқандай да мақтаншақ та болмаған. Бірақ уақытылы істейтін болған. Сұрақ сұралады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам дегенде біз дінде уағыз айтқанда бәрі айтады: неге бізді мұңайтып өңілтіп жібересіңдер, өмілден түңілтіп дейді. Жоқ. Ислам дінінде әзілдесу бар. Ислам дінінде әйелмен көңіл көтеру деген бар. Қалай? Айша радиаллаху анханы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам көптен көп сапарға алып баратын еді. Сол сапарда Айша анамызбен жүгіріп жарысатын еді. Жаңағы кешке жиналған уақытта әзілдесілетін еді. Бірақ әзілде шындық бар еді, өтірік жоқ. Шынайы түрде әзілдесіледі, және әзілдің әдебі жүрекке тимейтін ауыр сөз болмай керек. Ол кісі разы болады, әзілдесілген кісі, және әзілдескен кісі де разы болса, бұл әзіл исламға сай әзіл болады. Және де ана, әке, басқа біреу, әйел деген әзілдер исламға сай әзіл болмайды. Қараңыз, пайғамбарымыз не қылды? Үйіндегі адамдармен сөйлесуді білді. Пайғамбарымыз не қылды? Ол кісілерді барып жағдайын сұрады өлді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам не қылды? Орны келгенде қайғысы бар әйелге отырып әйеліне сұхбаттасты, сөйлесті. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам не қылды? Менің айтқаным болады 100% деген жоқ. Ол кісілердің де сөзін тыңдады. Бұл дегеніміз, бір адам отбасы құрса, некесін қиса, бұл жерде тек бір жақтама отбасы кетпейді. Екі жақтама кету керек. Және де мынаны біліп қойайық, әйел адамның міндетінде ислам құқығында кір жуу, тамақ істеу, үйді сыпыру деген бір міндет жоқ мойнында. Ислам құқығында, яғни законный түрде дейміз. Бірақ бір әйел бұны не үшін істейді? Күйеуінің разылығын ала білу үшін. Мысалы, біз еркектер, үйіміз таза болса, тамағымыз әдем болса, үйге кірсек, әйелімізді жақсы көріп кетеміз. Біз бұның разылық. Неге? Ер үшін айтылған. Жәннат аналар аяғының астында. Ұрпақтар үшін. Әйел үшін айтылған. Күйеуінің разылығы Алланың разылығы. Бұл осылай жалғасып кете береді. Енді ұру мәселесіне келеміз. Ұру мәселесі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бұйырады: әйелдерін ұрып, кешкісін олармен жатқандар қалай үй алмайды? Әйелдерін ұратындар толықтай күнә істеушілер деп айтады. Шариғатта, қадірлі жамағат,
әйелді ұру деген бір ұғым жоқ. Қол кетіп қалды, басқа кетіп қалды деген уақытта біздің алдымызға келетін бірінші ұғым. Әйел бұл аманат. Аманат дегеніміз не? Білесіздер ме? Маған мынаны біреу берді. Ішінде 2 сим картасы бар. Құны да белгілі, чехолы да белгілі. Мен бүкіл ақшаға қиналсам, қарызға кіріп кетсем де, мына затты, аманатты сатуға менің ақым жоқ. Неге? Мен бұны иесіне қалай алсам, солай беруім керек. Артыққа берсем нұр үстіне нұр, бірақ ең аз осы мөлшерде беруім керек. Әйел де сол секілді. Әке-шешесінен бізге 12 мүшесі сау келді ма? Болды. Сіздің де ақыңыз жоқ, біздің де ақымыз жоқ. Бізде біреуді ұру, тек қана бір хадис бар, ұру мәселесінде, балдарды намазға мәжбүрлеу мәселесінде. 10 жасқа келді ма, оқымай жатыр ма, қолмен бір жай ұрып қойыңдар дейді. Осы мәселе. Міне осы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның әйелдерімен істеген кішігірім бір қарым-қатынасы болып табылады. Енді ұрпақ мәселесіне келетін болсақ, айтып өтейік. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам соғыстан қайтып келгенде істейтін бірінші жұмысы қызының үйіне барады екен, қызын көреді екен. Қызын көріп, 2 рәкат намазын оқып, одан кейін өзінің үйіне кетеді екен. Бұл деген сөз, қадірлі жамағат, отбасы ислам дінінде отбасының орны өте бөлек. Бірақ әйелімізбен мәмілеміз жақсы болса да, Аллах тағаланы ұмытып қойсақ. Бала шағамызбен мәмілеміз жақсы да, Аллах тағаланы ұмытып қойсақ. Жұмыстарымыз жақсы да, Аллах тағаланы ұмытып қойсақ, Аллах тағала өзін естету үшін бізге бір себеп шығарып қояды. Жұмысымыз жүріп баратса, жүрмей қалады. Неге? Біздің басымыз сәждеге тию керек, өзіміздің құл екеніміз есімізден шығып барады. Отбасыда болмайтын мәселеден ұрыс шығып кетіп қалады. Не үшін? Біздің жүрегіміз қатты болып барады. Жүрек қатып кеткен сөз деген не? Дүниедегі ең мықты уағызшыны алып келеміз біреуге. Ол уағыз айтады, жаңағы адам әсерленбесе, бұл адамның жүрегі ауру болады. 2 түрлі жүрек бар, Мұхтар көке. Біреу өлі, біреу ауру. Өлі жүректе біз не айтамыз? Мұртаттарды айтамыз. Дінсіздерді айтамыз. Бұлардың жүрегі өлі, қымылдамайды. Екінші бір жүрек ауру жүрек. Ауру жүрек деген не? Арамызда бар. Жамағатта. Менің жүрегім таза дейтін жүректер. Неге намаз оқымайсыз? Менің жүрегім таза. Бұл жүрек ауру жүрек. Неге? Жүректе ғибадат жоқ. Иман толық емес. Күнә істегенде жүрек қорқпайды, өкінбейді. Бірақ түбінде Құдайдың бар екенін біледі. Бұл жүрек ауру жүрек болады. Жүректі қатыратын себептердің біреуі салих амалдардың аз болуы. Жақсы амалымыз азайып кеткен. Біз садақа бергенде қайтып береміз, білесіздер ме? Көбіміз, бәріміз деп айтпайық. Қалтамыздан ақшамыз шығарамыз. 5 мыңдық, 10 мыңдық, 2 мыңдық, 500 теңге. Сөйтіп қалтаға саламыз да, неде 100 теңге бар еді дейміз. Бүйтіп тастаймыз. Біз ойлаймыз да, дүниеде 10 сағат жұмыс десеңіз, 10 сағаттық ақша аласыз, дұрыс па? Дүниеде. Ал ақыретте қазір ақшамызды алып қойдық та 100 теңге тастап қойдық. Бұл 100 теңге біз қай қадір құтқарады? Сол нәрсе. Яғни салих амалдарымыздың аздығы біздің жүрегімізді бүйтіп жауып тастай береді. Салих амалдың аздығы деген тек қана мешіттің садақа жәшігіне тастау деген сөз емес. Ең соңғы рет бір жетімнің басын қашан сипадық? Бір жесір әйелдің мұқтаждығы, яғни кір машина, холодильник, үйінің квартирасын қашан төлеп бердік? Қарттар үйіне қашан барып қайттық? Осылар жақсы амалдар болып саналады екен. Екіншісі және өтте көп айтылатыны көздің жасармауы, жыламауы. Шынайы түрде Аллахтың құзырында өзіміздің әлсіз, Құдайдың Раб екенін біліп қашан жыладық? Бұны істемеген адамның жүрегі қатая береді екен. Жүрегі қатая береді. Неге? Көз бенен құлақ жүректің айнасы болып есептелінеді. Абдуллах ибн Масуд радиаллаху анху былай дейді: жүректі кеңейткіміз келетін болса, жүректі жұмсартқымыз келетін болса, зікірді тоқтатпайды дейді. Зікір деген не? Аллахқа мадақ, Аллахты еске алу. Аллаху акбар, альхамдулилlah, субханаллах, бисмилlah. Осы нәрседе тоқтатпасақ, жүрек кеңейеді деген. Жүрек кеңейді деген сөз не? Иманымыз орын-орнына отырып жатыр деген сөз. Жаңа жүректі екіге бөлдік қой. Сол екіге бөлгенде дүние азайып,
ақырет деген сенім көбейіп жатыр деген сөз. Үшіншісі, хуббу дүния дейді. Дүниеге деген махаббатымыздың көбейіп кетуі жүрегімізді қатайтып қояды деген. Мешітке неге бармадың, кеше сабаққа қатыса, бір жұмысым бар еді дедік. Жұмаға неге келмедің дедік. Бір жұмысым бар еді дедік. Біз не қылдық қазір? Аллах тағалаға алдындағы біздің міндетімізді деп сырдық та, дүниедегі өткінші нәрсе үшін толық уақытымызды бөліп қойдық. Бұл біздің жүрегімізді Аллах тағалаға қарсы қатайтып береді. Төртіншісі және маңыздысы, ең маңыздысы. Біз өзі болдық па мынандай? Бір ай толық қуанып жүрдік па, жүрмедік па? Мүмкін емес, күліп жүресіз. Бір ай тоқтамай уайым қайғы, мүмкін емес, уақыт өтеді бүйтіп. Өткінші, жас болдық, кәрі болдық деген сияқты да. Дүниеви өткінші тәшвиштерді мәңгілік секілді өзімізге көп алуымыз жүрегімізді қатайтып қояды екен. Қараңыздар, бұл жерде біз Айюб алейхиссаламның мысалын береміз. Айюб алейхиссалам кім еді? Исхақ алейхиссаламның небересі, Ибрахим алейхиссаламның шежіресінен келген пайғамбар еді. Шүкір ететін пайғамбарлардың қатарында аты жазылған. Bir күні бір адам келеді. Ей Айюб, сенің бүкіл малдарың қырылып қалды дейді. Бүкілі бай. Сондағы әңгімесі. Маған оны Аллах тағала берді, өзі алды. Мен ештеңе ұтылмадым дейді. Дүниелік тәшвишті қалай уайымдау керек, көрдіңіз ба? Біз шүкір етеміз, біз қашан шүкір етеміз? Машиналы болғанда біз шүкір етеміз. Қалтамызға жақсы ақша түскенде біз шүкір етеміз. Альхамдулилла, Аллахым деп қоямыз. Негізгі шүкір жоқшылықта болады. Негізгі иман жалғыз қалғанда болады. Бұл жүректі қатайтпаудың қатайтқан 4 амал. Енді бұл 4 амалды жоққа шығаратын амал бар ма? Альхамдулилла. Біріншісі, жаңа айттық, зікір. Екіншісі, көздің жақсы нәрселер көруі. Көздің. 21 ғасыр біздің балдарымыздың дұшпаны. Міне телефон. Мына телефонға, тиктокқа, инстаграмға кірген бір бала, қаласын, қаламасын алдына неше мың нәрсе шығады. Бұл көз жақсы нәрсе көрмеген сайын, жүректің айнасы дедік па жаңа, жүректің айнасын шаң баса береді. Бір жыл, бір айынан есік алдына қойып қойсақ, оның айнада біз өзіміз көре аламыз ба? Мүмкін нәрсе ма? Мүмкін емес. Біз көзімізді жаман нәрсеге толтырып тастадық. Біреуге жақсылық қылып жатқан көрмей жатырмыз. Екіншісі, жақсы сөз есту. Жақсы сөзді мақсат шүкіршілік, Алланың разылығы, Құдайдан қорқу. Үшіншісі, тамаққа кірген лоқманың халал болуы. Жаңа не дедік, еркек міндеті не еді? Халал рызық тауып келу, нәпақа. Баламыз харам жеп жатсақ, құлақсына кіріп, әйелімізге харам нәрсе алып келіп жатсақ, соның бәрінен біз сұраламыз. Ойлайық, намаз оқимыз, ораза ұстаймыз, зекет береміз, жетімдерге жәрдем береміз. Бірақ ақшамыздың бәрі халал жолмен келіп жатқан жоқ. Біздің амалымыз не болды сонда? Ғұламалар 5-сіне не қосады, білесіздер ме? 4-сіне пайдалы амал қосады. Алынған ілімге пайдалы амалы қосады. Және бұл жердегі 5-сі соңғысы аяқ. Барған жерлер. Барған жерлер маңызды екен жүректің қатты қалмауы үшін. Мешітке келіп жатырық па? Әке-шешемізді көруге барып жатырмыз ба? Үлкендерге барып жатырмыз ба? Или кісіленіп кабинетімізде отырмыз ба? Осының барлығы, егер істейтін болсақ, осы 5 нәрсені біздің жүрегіміздің қатаюы мүмкін емес екен. Неге? Көз жақсы нәрсе көріп жатыр. Жүрек әрдайым Аллахты еске алып жатыр. Құлақтан жаман сөз кіріп жатқан жоқ. Ішкі дүниені тоқтаттық. Аяқ жаман жерге барып жатқан жоқ. Рызық халал. Осы уақытта біз не болдық? Еркектік міндетімізді атқардық. Үйге жақсы нәрсе алып келдік. Және де жаңағыдай пайғамбарымыз секілді әйелімізге жақсы мәміле қылдық. Енді ар жағы әйел адамның міндеті. Қызмет қылу, разылығымызды алу, бізге қарау. Осы мәселелер, қадірлі жамағат, біздің бүгінгі тақырыбымыз еді. Енді фиқтан бір мәселеміз бар. Қандай мәселе? Зухрул ахир деген бір намаз бар. Қандай намаз деген уақытта? Жұма күні оқылады. Не үшін оқылады? Кейбір жұманың шарттары бар. Жамағатпен, яғни бір бүкіл қаланың қауымы жұманы бір жерде оқу керек деген бір заң бар. Мұсаллада оқу керек. Мұсалла, намаз оқылатын жерде оқу керек деп айтылады.
Бұл жер 21 ғасырда мүмкін емес. Қазір Сарыағаш халқы әжептәуір. Қанша? Сарыағаш халқы жалпы аудан. 100 бар ма? 100 мың? 100 мың ойлаңдар, 100 мың адам жарыста 60 мың адам бір жерде намаз оқу қазір. Өте қиын ғой бір жерге жиналып. Пробка болады, басқа болады. Соның үшін қазіргі уақытта әр мешіт өз жұма оқиды. Осыны кейбір адамдар дұрыс емес ау деп күмәнданады. Сол уақытта зухр ахир деген намаз бар. Бесін намазы. Жұма намазының парызы, жұма намазының сүннетінен кейін бесін намазының 4 рәкат парызын оқып алады. Осыған зухр ахир деп айтылады. Мақсат не? Егер мына намазым қабыл болмаса, мен мынаны оқып қойдым деп өзінің көңілі тыныш болып жүреді. Егер осындай бір күмән болса, оқыған жұмандарда бір жұма дұрыс болмай қалды, басқа болды деген уақытта зухр ахир деген намазды оқысақ болады, қадірлі жамағат. Бұл фиқтан бір үкім. Осындай мәселе. Ва ахиру дa'wana анил хамдулиллахи rabbil alamin.